Мысалы, алма қандай болады? Ол формасына байланысты болуы мүмкін. Дөңгелек болуы мүмкін. Сопақ болуы мүмкін. Жалпақтау болуы мүмкін. Енді мүмкін қазір енді қарбызда мысалы квадратный қарбыз жасап жатыр ғой. Мүмкін болашақта оған да біз келе шығармыз. Алма түсіне байланысты классификация жүйелеуге болады. Мысалы, көк алма, сары алма, қызғыш алма деген сияқты. Дәміне байланысты. Тәтті, қышқыл, я болмаса оның сақталу мерзіміне байланысты. Жазғы алма, күзгі алма, қысқы сақтауға келетін алма деген сияқты. Ол қарапайым алма тұтас болуы мүмкін таза, я болмаса ол шірік алма деген сияқты мысалы. Сол классификациялық тұрғыдан бір алманың өзін сіз сипаттамасын беріп отырсыз. Әлемдік деңгейде ғылыми тұрғыдан егер сіз қарайтын болсаңыз, әлем халықтары, жалпы этнос халық адам, ол да ғылыми объект. Сондықтан біз оны классификациялық жүйеден өзіміздің сараптамадан өткізу үшін оны зерттеп бағыттарға бөліп бөліп алуымыз керек. Сапалы зерттеу үшін ең біріншіден. Халықтың толық сипаттамасын оның дүниежүзіндегі басқа халықтар арасында орны және іргелі классификациялық белгілердің жиынтығы арқылы беру деп есептеп отырмыз. Бұлардың санатына мысалы географиялық, антропологиялық, тілдік және шаруашылық мәдени құрамдарын қосылуы деп ірі төрт топқа бөліп қарастыруға болады. Жаңа біз айтып отырған дүниежүзі халықтарын нақты осыған жүйеген кезде шынымен де біз оны мысалы бөліп қарастырамыз. Ең бірінші сипаттамаға келетін бұл географиялық жүйе, географиялық классификация. Жер бетіндегі біз зерттеп отырған объект адам, Homo sapiens, жаңағы сүтқоректі жануар. Сүтқоректілердің бірі есебінде. Міне біз соны ірі объект есебінде топтастырып, географиялық тұрғыдан 5 топқа топтастырып қарастырамыз. Ол мына біз айтып отырған Австралия, я мұхит халықтарын деп айтуға болады. Ол Африка халықтары. Ол Америка халықтары. Ол Европа халықтары және Азия халықтары деп біз міне ірі топқа бөліп қарастырамыз. Міне мысалы географиялық классификацияға келетін болсақ, адамзатты оларды мекендеу жерлеріне сәйкес және жекелеген топтар мен халықтардың бөлім негізінде қарау. Сонымен бірге көршілес қоныстанған халықтарды ол Европа мен Азияның шектесіп отқан территориясында болуы мүмкін. Азия мен Африканың шектесіп отқан дүниежүзі халықтарын классификацияда мысалы біз жалпы мынадай түрлеріне бөлеміз дейміз. Міне жай айтып отқан мен Австралия мен мұхит аралдарының халықтары. Бұл территория мынадай аймақтарға бөлінеді. Австралия және Тасмания, үлкен арал екен оны білесіздер. Полинезия, Микронезия, Меланезия. Екінші ірі топ бұл шетелдік Азия халықтары. Бұл меніңше оның ішіне біздің Қазақстанда кіреміз. Бөлу жүйесі кезінде мына Европалық көзқарас бойынша біз әрін ұстанамыз. Оңтүстік шығыс, оңтүстік, батыс, шығыс және Орталық Азия деп бөлінеді. Дербес аймақтары мысалы. Ең ірі халық санынан әрине бұл осы Азия халықтары деп айтуға болады. Жалпы жер бетіндегі біз алдында бірінші лекцияда айтып кеттік. 7,5 миллиард халық болатын болса, соның 4 миллионға жуығы осы Азия халықтары деп есептеуге болады. Үшінші топ әрине ол Африка халықтары. Соңғы кенже қалған халықтардың бірі деп зерттеуден. Африканың шартты түрде бұл мына шығыс, батыс, солтүстік және оңтүстік Африкаға бөлінеді. Ерекшеліктері бар. Мына экваторға байланысты. Одан қалды енді мына Сахара шөлейті. Одан қалды мына Африканың солтүстік жақ беті ол енді көбінесе мынау Европа мен Азия мен байланыстырылып қарастырылады. Ол көбінесе енді арабтар деп айтуға болады. Ал жергілікті халықтар негроид нәсілді дейміз. Олар әрине Сахарадан төмен қарайғы халықтар оңтүстікке дейін. Міне оны енді бөліп біз айтып отқан Африка халықтарын төрт бағытқа бөліп біз қарастырамыз. Америка халықтары. Америка халықтарын сіздер білесіздер, ол енді Солтүстік Америка, Орталық Америка және оңтүстік Америка деп. Латын Америкасы деп айтып атады кейбір кезде. Ең ірі халықтарын орналасқан Америка құрлығы. Одан қалды енді цивилизациялық тұрғыдан бір бірімен жалғасып жатқан құрлық. Міне осыны біз бөлек қарастырамыз. Шетелдік Европа халықтары дейміз. Европаңыз енді бұрынғы мынау батыс, орталық, солтүстік, шығыс, оңтүстік халықтары деп бөлеміз. Және де бұрынғы мына КСРО-ға кірген
Ресей, Балтық жағалауы, Кавказ, Орта Азия мен Қазақстан халықтарын кіргізіп отырмыз. Дегенмен біздің Қазақстанның Оралдан әрмен қарай біз Европаға кіреміз деп айтамыз. Дегенмен көп жағдайда біз Африкаға қарай кетеміз. Азияға қарай кетеміз, кешірсіздер, Азияға қарай кетеміз. Және де мынау этнологияда классификациялы тәсілдің кеңінен қолдануы мына дүниежүзі халықтарының қосымша аймақтарды, көршілес аймақтардың контактный зон дейміз, бір-біріне тиісіп тұратын мәдени араласы тағы басқа деген сияқты. Ол контактный зон есебінде пайдаланады, қолданылады. Ол мысалы біз мына Эфиопияны айта аламыз. Азия мен Африканың, Европаның кездесетін, тоғысатын жері. Мынау біздің татар халқын алуға болады. Азия мен Европаның қосылатын жері. Мынау аралдарда біз айтып отқан Микронезия, Малонезия деп отырмыз. Ол мына Австралия аборигендері мен Азия халықтарының тоғысатын жері. Я болмаса мына еуропеоидтық нәсілдер мен мына Америка халқы будандасқан этностардың бірі болып есептеледі ғой. Мысалы мулаттар Африка нәсілі мен Европа нәсілдерінің, я мысалы ЮАРдағы халықтардың, вот сондай бір нәсілдің қоспаларын кездесетіні, көп қоспаларын кездесетін халықтардың бірі деп есептеуге болады. Ең келесі ірі тайпалардың бірі әрине классификациялық тұрғыдан бұл антропологиялық классификация. Ол бойынша біз әрине ірі төрт топты айта аламыз. Бұның енді ерекшеліктері әрине табиғатқа байланысты. Ең бірінші ерекшелік бұл терінің түсіне байланысты. Тіпті оның терінің түсіне байланысты біз бөлеміз. Ақ халықтар, қара халықтар, сары халықтар, қызыл халықтар деп, краснокожие деп айтып атады. Әр нәсілдің өзінің сол табиғатқа бейімделген физиологиялық тұрғыдан жүйелеу, жүктеу жүйесі. Әрине әр құрлықта өзінің ерекшелікті бар. Мысалы, Азия ол көбінесе монголоидтық нәсілдер. Африкада енді қара нәсілдер, негроидтық дейміз. Европа, Американың біраз жерлерінде ол европеоидтық нәсілдер деп келтіруге болады. Әрине енді қоспа нәсілдер тағы да мынау контактный зона деп отырмыз. Сол контактный зонаға байланысты көп заттар айтылады. Соның ішінде жаңа біз айтып отқан қарапайым өзіміздің көріп отқан мынау татар халқын алатын болсақ, одан қалдық ол мына біздің қазақ халқының батыс бөлігі, соның ішіне кіретін мына кіші жүз қазақтары, ол да контактный зона болып есептеледі. Біздер көбінесе мына Европа мен Азияның қоспа есебінде кететін халықтардың бірі болып есептелеміз. Антропологиялық тұрғыдан мына біз айтып отқан нәсілдерге бөліну көп жағдайда саясатқа кетіп қаламыз. Нәсілдік белгі ретінде біз эволюциялық тұрғыдан көзқарас европалық, евроцентристік көзқарастан дамып келатқан әлімгі дейін басым есептеледі. Мысалы, еуропалықтардың нәсілі жоғары болып есептеледі да, басқа ұлт өкілдер мысалы нәсілдіге кіретін қара нәсілді, Азия нәсілді, мына азиаттық тағы басқалары екінші бір сорттағы халық есебінде қалыптасқан көзқарас бар. Оны евроцентристік көзқарас есебінде ғылыми деңгейден сіз семинарда қалыптасып көрерсіздер. Соның өзі тайталастық, сіздер білесіздер, біраз соғыстар қалып келді. Сол мысалы сол екінші дүниежүзілік соғыстың да жағдайын мына нәсілдік діни тағы басқа деген сияқты экономикалық былай қойғанда ар жағында сол еуропалық құрлық басқа нәсілдер бейімдеп жатқан құрлықтарды өзінің құлдық есебінде экономикалық тұрғыдан қабылдау тұрақталғанын өздеріңіз білесіздер. Екінші сорт, үшінші сорт деңгейінде қарастырған мына біз таза ариміз деп немістердің өзінің есептеп басқаларын басқа бізге көну керек халықтар өзінің жаратылыс табиғатында олар бізден төмен деген көзқарас тұрақталған, оны сіздер білесіздер. Біразы мынау әрине біз айтып отқан ерекшеліктер бар, соларға біз қысқаша тек тоқтап өтейік. Ең ірі нәсілдердің бірі бұл еуропеоидтық нәсіл деп айтуға болады. Қазіргі кезде мына нәсілдердің ішіндегі ақ нәсіл деп есептеледі. Бұлар пигменттік терінің
ішіндегі меланин көбінесе ақ болып келеді. Қоңыр пигменттегілерді кездесетін оңтүстікке қарағанда нәсілдер бұл европеоидтық нәсілдің бір ерекшелігі көбінесе ірі болып келеді. Қыр мұрынды, көзі дөңгелек ашық, шашы сарғышқа жақындау болып келеді. Міне соның бәрі европеоидтық нәсілдің, әрине оның мысалы Финляндияның өкілімен итальяндықты салыстыруға тура келмейді. Мысалы Финляндияның өкілі ірі 2 метрге жуық болатын болса, шашы сары өзі ақшыл болып келетін болса, керісінше итальяндықтар олар мына қоспа нәсілінде кетуі мүмкін, пигменті қоңырлау болып келетін, қыр мұрынды, шашы бұйра және шашы қара болып келеді мысалы. Міне сондай бір ерекшеліктері бар. Дегенмен енді европеоидтық нәсілдерді біз көбінесе сол көк көзді, сары шашты, ақ терлі есебінде біз қабылдаймыз. Еңгінші бұл монғолоидтық негізде қоныстанған аймақтарға кіретін Азия нәсіл деп айтуға болады. Оған біз өзіміз қазақтар кіреміз. Біз көбінесе енді контактный зонда болғанымен Азия өкілдері, халықтары монғолоидтық нәсілге кіреді. Монғолоидтық нәсілдің ерекшелігі бұл көздің жаңағы құрылымында. Бұл жерде біздің бір ерекшелігіміз эпикантус дейді, мына көздің үстіңгі жағындағы терінің қыртысы. Бұл біреулер айтып атады, күннің сәулесіне байланысты тұрақталған, шаңға байланысты тұрақталған, мына шаңды кіргізбеу есебінде сол көбінесе монголоидтық нәсілде сол эпикантус кездеседі. Ерекшелігі бұл эпикантус кейбір кезде африкалық мына негроидтық нәсілде де бар. Бірақ шынымен де мына бұл эпикантусты складка кожи на веках қиындық туғызады, мына әйел затына туғызады, қыздарға көзін бояған кезде ол кішкене қиналатын жағы мысалы деймін ғой. Ал шаш жағынан әрине шашы тік тура болып келеді, бұйра шашта кездеседі. Дегенмен жаңа біз айтып отқан ең бір ерекшелігі бұның да енді ақ нәсілді ақ тері де бар, сарғышты да бар, қоңырлау келетін де бар. Контактный зонды жаңа біз айтып отқан бір біріне сәйкес келетін Европа мен Африка мен Австралияның аборигендерімен кездесетін жүйелерде терінің де мұрынның құрылысы, көздің құрылысы, шаштың құрылысына енді біраз ерекшеліктер кездесетін оны білеміз. Үшінші нәсіл ірі топқа келетін болсақ, ол негроидтық нәсіл болып есептеледі. Бұл көбінесе енді Африкаға байланысты нәсілдер, және де оны сіздер білесіздер, мынау кезінде құл есебінде Америка халқына қарай, құрлығына қарай тасығаннан кейін қазір мысалы африкандық негроидтық нәсілдің біразы Америка халқын құрайды. Тіпті кейбір мемлекетте олар көп, одан да көп болуы мүмкін. Мысалы Кубаны алайық, аралын, я болмаса Гавайын алайық, вот олардың көбінесе нәсілдері қара нәсілді болып келеді. Негроидтық нәсілдер енді бұл көбінесе бөлісетіні солтүстік Америка, Мезоамерика және оңтүстік Америкада таралған. Бұның бір ерекшелігі терінің түсінде әрине, және де терінің түсі біз көбіне сөйлейміз қара деп. Енді сіздер өздеріңіз мына африкандық нәсілдерімен кездескен кезде бір мұқият қарап шықсаңыздар, оның терінің түсінің өзінің бір ерекшелігі бар. Қарапайым қара түстен бастап, мынау простой карандаш түсіне дейін келетін бар. Одан қалды бір көгілдір фиолетовый оттенкі беретіндей бір шылтыраған бір фиолетовый қара, мынау баклажанның цветіне келетіндей нәсілдік ерекшеліктері байқалады. Және де бұның бір ерекшелігі Африка елдерінің табиғатқа бейімделген шашының мүлдем бұйра болып шығу, және ол мысалы сіз европеоидтық я монголоидтық нәсілдер өзінің шашын сіз ай сайын алатын болсаңыз, негроидтық нәсілдің шашы ол біздік сияқты өспейді. Олар шыққаннан бастап бұйраланып, мына басында киіз сияқты оратылып, күннің сәулесіне әсер ететіндей бір бас киім сияқты болып қатып қалатын деңгейі бар. Сондықтан бұл негроидтық нәсілдің де ерекшеліктерін біз ескере білуіміз керек.
күнге мына меланин, қара меланин есебінде қара түсті болып кететіні ол енді әсерін сіздер білесіздер. Және де төртінші нәрсе есебінде мына Австралия халқын австралоидтық нәсіл деп келтіреді. Бұл көбінесе мына негроид, австралоид, европеоидтің қоспаларының оның ішінде мына соның ішінде негроид пен Азия халықтарының бір қоспасы есебінде құрылған ба деп есептеледі. Келесі үшінші топ бұл тілдік жүйе. Тіл өте көп. Мен мына тек картада сіздерге келтіріп отырмын. Ішіндегі тек ірілерін мысалы. Біз соның ішінде мына мысалы Алтай тіліне жатамыз. Ал енді басқа тілдер енді әлем деңгейінде өте көп. Және де бұл өзгеріске ұшырап отыратын құбылыс деп айта аламыз. Және де өзгеріс болып отқан. Бұл жөнінде мен ойлаймын, сіздер болашақта ғылыммен айналысатын болсаңыздар, Олжас Сүлейменовтің «Тысячи и одно слово» дейтін кітабын оқыта білуіңіз керек. Діни кітаптарда жазылады, құдірет ең алғашқы сөз болды дейді. Адам болғаннан кейін ең келесі зат ол құдіретті, ол сөз. Сөзді мағынасын адам өзімен бірге дамыған кезде біріп алып жүрген. Африкадан мына эволюциялық тұрғыдан Олжас Сүлейменовсіз оқысаңыз, сол айтады, ең бірінші ол Африкадан шыққан кезде алғашқы сөз таралған әр жер бетке ол табиғатқа байланысты болады. Ол сіздің қарым қатынасыңызға, отбасыңызға, әкеңізбен, шешеңізге, балаңызға, атаңызбен, әжеңізге байланысты сөздер болады. Арғы түбі бір сөздік бар екен, негіз бар екен ол түсіндіреді. Мысал келтіреді, ол айтады. Дін алғашқы. Таралған кезде табиғаттан адам қорқып, өзінің дініне ең алғашқы табиғаттың құбылыстарын кіргізді. Ол күн, ол ай, ол найзағай, ол жұлдыз, тағы басқа деген сияқты. Мысалы, жер бетіне адам тарап-тарап Африкадан шықты да, осы құрлықпен келіп, міне Жапонияға тірілген кезде әрмен қарай мұхит. Міне Жапон келді да, ең шеткі ел. Мынау күннің ар жағы, күннің шығатын жағында, ар жағында ең біз сол күн шығаратын еліміз деген сияқты. Мысалы, жалауында сол күн қалды. Балдарына детсатта таңғы ас берген кезде олар күрішті береді, ортасына міндетті түрде вишне қояды қызыл қылып. Жалауының символын ол сөйтіп не мысалы тәрбиелеп жатыр. Екінші мысалы, Индия құрлығында, Индияда, дравидтерде ең алғашқы қиын үлкен халықтардың бірі ғой, міне дравид тілі дейміз. Индоевропалық тілде мысалы айтылады, етке байланысты айтылады. Ол орысша тілін классификациядан жүргізген айтылып отыр. Мысалы айтады, шошқаның етін свинина дейді. Свинья – свинина. Конь – канина. Собака – собачатина. А неге корова коровятина деп айтпайды. Корова неге говядина. Сұрақ па? Сұрақ. Ол ең алғашқы дінге кірген құбылыстың сөздің бірі дейді. Го. Го. Ең алғашқы сиырды әлем деңгейінде го деп айтаған. Содан қалған сөз бізге кіріп отқан говядина. Моңғол тілінен Ресейге кірген мысалы мясо дейді. Еттейміз олар мә дейді, мясо деген сияқты. Жалпы сондай сөздер. Мысалы ең ескі тілі болып латын тілі есептеледі. Мына апаларыңыз, ағаларыңыз мед академияны оқыған болса, сіздер сол мед академияның бүкіл сүйек тағы басқаның өзінің латын әрпін несімен берілгеннен олар оқиды. Мысалы сонда адамның жағын ұстама деп аталады. Латын тілінде. Ал қазақтың тілінде ұстама деген ол шынымен де жақты ұстап тұратын, сіздің тісіңізді тамақ жегенде ұстап тұратын, соны жұтқызатын, ұстап тұратын сүйек қой, ұстама. Жалпы ар жағында бір негіз бар шынымен де.
Сондықтан кейбір кезде әрине бір сатыдан келесі сатыға кетіп қалып жатамыз. Мысалы, Аргентинада арғындар тұрғаннан кейін ол Аргентина болған деген сияқты. Окинава ең қашық арал болғаннан кейін сол жерде қазақтың сөзі жаңағы қалып қойған деген сияқты әңгімелер айтылып жатады. Дегенмен енді ол анекдотқа байланысты, бірақ ар жағында әлем деңгейінде зерттейтін сол әкеңізге байланысты мама сөзі, ана ya olmasa atağa baylanıstı söz, tağ tağ basqa degen sıyaqtı, biz sonun negizin arman qara zerttew bilimiz kerek koydu. Keremet bir zerttelitin bağıttardın biri mınau tilge baylanıstı, jäne de tilge baylanıstı älem deŋgeyinde xalqtar qalay taraldı, sonu tildi zerttew otıraq sonu qarastıruğa boladı. Bul jönde siz men öylem, sizler filologiyalıq bağıttarmen birge zerttetin deŋgeydi qarastıra bilimiz kerek koydu. Тілдік классификацияға келетін болсақ, мен де қысқаша тағы да естеріңізге салып өтейін. Ең ірі үндіевропалық семьяны келтіруге болады. Бұл семит, хамит семьясы, семит, кушит, бербер және чат тармақтары. Оның ішінде мысалы орал семьясы келеді, финно-угор және самади тармақтары. Алтай семьясына біздер кіреді мына түрік, моңғол, туңғыс, манжур тармақтары. Сол түркі түлкінің ішіне біздер мына бүкіл өзбегің, қырғызың, тағы басқасы, түркі, турцияңыздың тағы басқасы кетеді. Кавказ семьясына келетін мынау Картвел, Абхаз, Адыгей, Нақтағыстан тармақтары, Картвел дейтініміз мынау Грузия. Грузиндердің несі кіреді? Абхаз, Адыгейіңіз, мынау Абхаз, Адыгей, Нақтағыстан дейтініміз, Нақ, Вайнақтар, мынау Ингус, Шешендер, тағы басқалар келеді. Австро-Азия семьясына Вьет, Мяу, Яу, Монг-Кхмер, Мунда, тағы басқа десін. Мынау Мяу, Яу халқы кәдімгі дейін бар Қытайда тұратын мысалы. Бұлар Қытайда аз нәсілдер болып, аз халқы болып есептеледі, ал халық саны 22 миллион, біздің қазақтан көп бұлар мысалы. Сонымен қатар Конго, Кордофан, Нигер, Кордофан, Нил, Сахара, Койсан, Австронезия, Малайзия, Полинезия, Қытай, Тибет, тағы басқаларын келтіруге болады. Тек мен мысалы үндіевропалық халықтарын несін мен кіргізіп отырмын. А басқа халықтарын сіз кіргізетін болсаңыз, оның ішінде енді көп заттар енді ол бар. Ірі келесі зерттеуді талап ететін, ол мына шаруашылыққа байланысты бөліну, мәдени шаруашылық типтер дейміз. Бұл жөнде классификацияға сіздің халықтың негізгі бейімделген шаруашылығы болып есептеледі. Ең алғашқы адам тараған кезде ол терімшілікпен айналысты. Керемет табиғаттың ішінде ол өзінің күнделікті өміріне байланысты затты, терімшілікпен және аңшылықпен айналысты. Әлімгідей мысалы Африка халықтарының ішінде бушмендер, я болмаса біз айтқан мана алдында біздер мен айтып жүрген Африка, оңтүстік Америка мысалы ірі өзендердің бойындағы әлімгідей жабайы тайпалар сол терімшілікпен және де аңшылықпен айналысады. Күнделікті өзіне қажетті өмір сүретін тағам, тағы басқасын міне сол терімшілікпен, аңшылықпен тауып отырады. Бұл табиғатқа байланысты, эпизодияларға байланысты, мысалы, малдың ауруына, жануардың далалықтағы адамның саны бір көбейіп, бір азаяды. Я болмаса, сол табиғаттың өзгеруіне байланысты, кейбір кезде сол жануарлар жоғалып кетеді, соған адам бейімделе түседі. Ең алғашқы терімшілік тағы басқасына ол миллиондаған жылдар сүтқоректілер, мысалы, біздің табиғатқа гоминидтер дейміз, соған бейімделіп келді. Келесі енді шаруашылыққа байланысты шыққан екі ірі топ бар. Шаруашылықтың дамуындағы ол бірінші мынау қарап отқан типтерді үш топқа бөлінеді деп біз айтамыз. Бірінші топ меншіктенген салалық әрекетін басым болуын сипаты аңшылық, балық алу, терімшілік, жаңа біз айтып отқан. Ірі топтың біреуі мысалы ірі өзендердің басындағы балық аулауға бейімделген халықтар. Екінші топқа кететін ол кетпенді қол егіншілік пен мал шаруашылығының басымдылығы. Терімшілікпен айналысты, сол үйдің қасында мысалы терімшілікпен айналысқан кезде қалдықтарын, соның тұқымдарын үйдің қасына лақтырып тастағаннан кейін байқады, одан өнім шыққан. Сөйтіп жергілікті халық мысалы сол қашықтан термей-ақ өзінің қасында бір нені өндеу жерді өндеп, құмға, топыраққа көміп, сол өнімді алу. Алғашқы сол әсерін тегізді. Селекциялық тұқымға жарайтын, мысалы, шөптің соның ішінде мына терімшілікке келетін жеміс, я болмаса,
көкөніс әрине одан жоғары тұрған ол мына біздің айтып отырған злаковый культура арпа бидай тары тағы басқа деген сияқты оны келтіру және де мына табиғаттың несіне бейімделген ең алғашқы шаруашылық ол мал шаруашылығы болып есептеледі өкінішке орай біз ойлаймыз жер бетінде жаңа біз алдында да мен айтып кеттім сүтқоректілердің ішінде соның ішінде жануарларды былай алатын болсақ 40 мыңнан астам жануар бар, бірақ адамға бейімделіп, шаруашылығына санаулы, біз мысалы санау білетін болсақ, біз 10 жануарға жеткізе алмаймыз. Күнделікті мысалы өзіміздің пайдаланып жүрген заттарымызға байланысты. Ол сиыр болуы мүмкін, ол жылқы болуы мүмкін, ол қой болуы мүмкін, тағы басқа деген сияқты. Сол санаулы заттар. Оның өзі біз адамға бейімделген. Мысалы неге біз пілді солай деңгейде асырап біле білмедік? Ет десең етің бар, сүт десең сүтің бар, тағы басқа. Адамның қолына үйренетін жануар бар, үйренбейтін жануар бар. Қарапайым сол мысықты алайық. Және де семинарда сіздер осыны талқылай білуіңіз керек. Ең алғашқы жануар біз ойлаймыз бірінші ит қой деп. Жоқ, олай емес. Ең алғашқы қолға үйретілген заттың бірі ол шошқа. Неге десеңіз, шошқа біріншіден өнімді көп береді. Итті де мысалы соған байланысты келтіріледі. Және қолға үйретудің ар жағында итті де шошқаны да жаңағы өзінің несіне пайда жоқ ең бірінші ол өнімді көп беретін зат және төзімсіз ол итіңіз мысалы кемінде 8 күшік 10 күшік әкеледі тек сол үшін ғана оны асыраған оны жаңағы етін жеу үшін асыраған ол жаңағы саған шаруашылыққа көмектеседі аңға деген сен ол артынан барып ол соған бейімделіп отыр біз басқа жаңағы функциясын оны пайдаланып келе жатырмыз ал шынайы келген кезде әлімгідей мысалы сол итті жейтін халықтар соның ішінде азия халықтар әлемге дейін бар әрине келесі мына ірі қатынас ол сол мәдени шаруашылыққа малдың көшпенді мал шаруашылығына көшу жағы болып келеді сіз малды бақтыңыз ал енді сол африканың солтүстік жағында азияның біздің құрлығында шөл-шөлейт жерлерінде аргентина бразилия жақ беттерінде қарапайым жануарларды көшпенді мал шаруашылыққа бейімдеттіру. Сол мал шаруашылық көшпенді 20-шы ғасырдың басына дейін келді. Қазақ 19-шы ғасырдан 20-шы ғасырдың 30-шы жылына дейін ашаршылыққа дейін біз мысалы көшпенді мал шаруашылығына айналысып келдік. Табиғатты бейімделіп келдік па? Келдік. Міне осындай заттарды сіздер семинарда талқылай білуіңіз керек деп ойлаймын. Сондықтан мен осы лекциямды аяқтайын. Семинарда осының бәрін сіздер өздеріңіз талқылап біледі ғой деген ойдамыз. Назарларыңызға рахмет.